Қазақстанда мемлекет барлық тұрғындар үшін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемін ұсынады. Заманауи сапалы медицина тиісті қаржыландыруды талап етеді. Көптеген елдерде аталмыш мәселені әлеуметтік сақтандыру шешеді. Мемлекет медицина саласына үлкен қаржы бөледі. Алайда оның қарыштап дамуы үшін бизнес және әр азамат атсалысуы қажет. Медициналық қызметтердің сапасы мен ауқымы әлеуметтік медициналық сақтандыруға аударылған қаржы көлеміне байланысты. Аударылған қаражатты тиімді және айқын басқару үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры құрылды. Қордың қызметі қандай болмақ? Мемлекет бюджеттен халықтың әлеуметтік қорғалмаған санаты үшін сақтандыру жарнасын төлейді. Жұмыс беруші еңбекақы төлеу қорынан әр жұмысшысына аударымдар жасайды. Жұмысшылардың өздері, сондай-ақ жеке кәсіпкерлер мен өзге де өзін өзі жұмыспен қамтушы тұлғалар өздері көрсеткен кірістен жарна төлейді. Жиналған қаражат МЭМС жүйесіндегі барлық сақтандырылған тұлғалардың медициналық қызметтерін төлеуге жұмсалады. Сақтандыру медицинасы ең алдымен медициналық қызмет сапасын арттыруды. Екіншіден, азаматтардың өз денсаулығына деген жауапкершілігін сезінуін көздейді. Қорға жеке адамдармен бірге жұмыс берушілердің де аударымдар жасауы, олардың жұмысшыларына деген жауапкершілігін арттырмақ. Бағдарлама мемлекеттік қана емес, сонымен қатар жеке медициналық мекемелер де қатыса алады. Қор төлемді қызмет көрсетілгеннен кейін жасайды. Бізге не береді? Біріншіден қызметтердің қолжетімділігі. Сақтандырылған тұлға МЭМС бағдарламасына қатысушы кез келген емханаға бара алады. Екіншіден медицина нарығы бәсекесі артып, емханалар емделушілер үшін тартысқа түспек. Қор тапсырыс беруші әрі төлеуші ретінде қызмет сапасын бақылайды. Егер аталған қызметтер сапасы қазіргі халықаралық стандарттар мен біздің мемлекеттік хаттамаларымызбен белгіленген талаптарға сай келмеген шақтайда медицина мекемелері ақшадан ұтылатын болады. Ең бастаса, халық емделуге жұмсалатын қыруар шығыннан арылады. Тек уақытылы жарна мен аударымдар жасаса болғаны. Айқын нәтижеге 3-4 жылдан кейін қол жеткізетінімізге кәміл сенем. Бұдан да қол жетімді жүйе болады. Қай жерде тұрса да, мейлі ауылдық елді мекен, не шағын қалада болмасын, әр азаматтың шын мәніндегі жоғары мамандандырылған медициналық қызмет алуға толық мүмкіндігі болмақ. Медициналық сақтандыру бағдарламасын енгізу күрделі міндет болғандықтан аз уақытта шешу мүмкін емес. Алайда бұл отандық медицинаның қарыштап әлемдік деңгейден көрінуінің басты шарты.